Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Мен Шалымбекова Әлия Батырханның педагогика кафедрасының аға оқытушысымын. Бүгінгі дәріс ойынды өткізу әдістемесі. Мектептерде көптеген тәрбиелік іс-шаралар өтеді. Тәрбиелік іс-шараның бір түрі ойындар. Ойындардың қандай түрлері болады екен? Қалай өткізу екен? Бүгінгі дәрісте сендерге мен айтып беремін. Рахмет. Дәрістің тақырыбы ойындарды өткізу әдістемесі. Қарастыратын сұрақтар: қозғалыс ойындар және оны өткізу жолдары. Екінші сұрағымыз дамытушы ойындар. Үшінші іскерлік ойындар өткізу әдістемесі. Ойындардың ұйымдастыру кезеңдері бірнеше саттан тұрады. Ең біріншісі ойынға дайындық. Екіншісі ойыншыларды ұйымдастыру. Үшінші ойынды басқару. Төртінші қорытындыларды анықтау, ойынды талдау. Бұл қозғалыс ойындардың ұйымдастыру кезеңдері. Қозғалыс ойындар көбінесе бастауыш немесе ортаншы буында өте жиі қолданылатын тәрбиелік іс-шаралардың бір түрі болып саналады. Енді ойынды таңдамас бұрын ең алдымен оны неге бағытталуын қажет екенін, қай жерде өтеді екенін, сынып, жыл мезгілі, тәрбиелік тапсырмалар, тағы да басқа сондай сияқты мәліметтерге назар аудару керек. Ойынға дайындық неден басталады? Балалардың физикалық және ақыл сатысының дамуымен тәрбиелік жұмыстарға сәйкес ойындар таңдау керек. Ойынның алаңын тексеріп, жарақаттану секілді сәтсіздіктерді себеп болатын заттарды алып тастау, әсесе ойын далада өтсе, керекті құралдарды, инвентарьдарды дайындау, ойындарын өткізуге және қорытынды жасауға керекті уақытты есептеу керек. Соңғысы қорытынды баға беріп, оны қандай түрде бағалау екен анықтау. Ойыншыларды екінші кезеңі ұйымдастыру кезеңіне не кіреді? Ұйымдастыру кезеңіне кіретін ойындардың мазмұнын және міндеттерін түсіндіріп, ойында қолданатын белгілерді түсіндіру керек. Екіншіден көмекшілерді анықтау, жинақтау пунктін или жинақтайтын жерін деген сияқты көрсету, аумақтың шектерін нақты қоршау, егер мынау денсаулыққа зиян келтіретін болса, нақты далада ойын өтетін болса, соған назар аудару керек. Үшіншіден жүргізуші және капитандарды тағайындауға болады, бірақ оларды балалардың өздері таңдағаны дұрыс. Келесі ұйымдастыру кезеңі жататын бір сәт жүргізуші командаға бөле алады. Кезең бойынша міндеттер мен талаптарды ескеріп түсіріп отыру қажет. Енді үшінші кезеңі ойынды басқару. Бұл да ең маңызды кезең болып саналады. Жетекшісі балаларға алдын ала міндеттерді ескертіп, ойынды мұқият қадағалауға назар аударады. Ойын барысында кеткен кемшіліктерді, қателіктерді шығарып отырады. Команда қиналу сәтінде ойынның жетекшісі немесе көмекшісі тағайындалады. Эмоционалдық және физикалық ауыртпалықтарды талдауға соған назар аударады. Енді қорытынды кезеңі анықтау және ойынды талдау болып саналады. Алдын ала ойыншылардың саны, олардың жинаған балдарын, уақытын, регламентін анықтау. Келесі ойыншыларға көмекшілер тарату. Сосын ойындар, жеке командық сайыстар бойынша қорытындылар бағаланады. Әрі қарай ойын қорытындысы жарияланғаннан кейін ойынға талдау жүргізу, үздік ойыншыларды белгілеу, ең басты қателіктерін көрсету, ең жақсы соңғы нәтижесі ойын біткеннен кейін оқушыларды марапаттау. Екінші ойынның түрі мектепте ұйымдастыратын үшін дамытушылық ойындар.
Дамытушы ойындар өте ерте бастаған жөн. Біріншісі ерте бастау. 5-6 жаста бастаған өте жақсы, үйлесімді болып келеді. Әр қарай дамыту орталығын ашу. Егер мектепте үлгімесеңдер, то мектептің ішінде осында дамыту орталықта болса өте жақсы. Үшіншіден, олардың таңдау еркіндіктерін қамтамасыз ету керек. Қандай ойындарды балалар өздері таңдайды, соны есепке алып отыру керек. Төртіншіден, дамытушы ойындар өткізген кезде үлкендердің көмегі керек. Үлкендер бірінші өздері көрсету керек. Нақты әдістемесін түсіндіріп, балалармен бірге ойнап, бір сатысын сөйтіп тұрып, балаларға түсіндіру қажет. И бесінші, интеллектуалдық ұстанымға балалардың қызығушылығын дамыта және шақыра білу керек. Ойынның ережелері дамытушылық. Ең бірінші, алғашқы табыс шарты күлкі, қуаныш, мақтау болу керек. Макаренко айту бойынша мажорлық көңіл-күй болу керек. Ойын балаларға сонда қуаныш әкелу керек. Сабақта ойындарды жалықтыру дәрежесіне дейін өткізбеу. Өйткені балалар қызық болмайды. Үшіншіден, ойын кезеңінде өкпелі ескертулер айтпау. Төртіншіден, балаға ашық түрде көмек көрсетпеу. Өз қатесін таба білуге үйрету. Бұл дамытушы ойынның негізгі бір шарты болып саналады. Әрқалай баланы ойынға мәжбүрлемеу. Егер баланың денсаулығы болмай тұрса, ойынға қызықпаса, ойынға қатысқысы келмесе, балаларды мәжбүрлеуге болмайды. Әр қарай, дамыту ойындарын қарапайым ойындарға айналдырмау. Осындай дамытушы ойынның негізгі ережелерін сақтасаңдар жөн болады. Енді үшінші ойынның түрі бұл іскерлік ойындар. Іскерлік ойындарды өткізу негізгі қандай шарттар бар? Ең бірінші, ойналатын жағдайларды өзектілігін және оның өмірмен тығыз байланыстылығын көрсету. Екіншіден, оқушылардың барлығы да ойынға қатысты бір рөлді атқару керек. Үшіншіден, ойынның барысын бақылап, талдап, баға беріп отыру үшін рөлдерді ойнаушыларға басқа да әрекеттер тағайындау қажет. Төртіншіден, ойынның барысында оқушы өзінің ойын қысылмай айтуға жағдай жасау. Оқушы ой барысында өзінің қылықтары мен моделін құрып үйрену қажет. Ойынның өткізу әдістемесі. Осыған назар аударыңдар, құрметті студенттер. Ең бірінші, ойынның мақсаттарын белгілеу. Не себептен бұл ойынды өткіземіз? Екіншіден, қатысушыларға ойынның мазмұнын түсіндіру. Егер біз дұрыс түсіндірмесек, ойын дұрыс өтпейді. Үшіншіден, ойналушылардың рөлдерін тағайындау. Келесі, эксперттерді тағайындап, немесе жюри деп айтамыз. Олардың мақсаттарын түсіндіру, инструктаж беру, қалай бағалау керек, қандай критерийлермен, неше баға қою керек деген сияқты. Әр қарай ойынға техникалық дайындық жағын қарастыру керек. Қатысушылар өздерінің рөлдеріне керек құралдарын дайындау. Киім деген сияқты, маска керек болса, керек жабдықтар керек болса деген сияқты алдын ала оны айтып қою керек. Әр қарай ойынды рөлмен ойындау, әр қатысушының ойынның артынан талдау, соңғысы ойынды қорытындылау, жақсы ойнаған ойыншылардың рөлдеріне марапаттау жасау деген сияқты осымен бітеді. Енді іскерлік ойындардың атқаратын негізгі қандай қызметтері бар? Ең бірінші қызмет көрсету. Ойыншылар өз-өзін қалай ұстау керек сахнада, жүріс-тұрысы. Мынау екінші қызметі жаттығу болып саналады. Әрбір қылықтары, мимикасы деген сияқты. Тексеру қызметі. Оқушылардың әдемі қылықтарын үйренуін тексеру, алдын ала қадағалау деген сияқты. Келесі қызметі қызықтыру, оқушыларды талпындыру. Ежелге сәйкес
құқықтарды, бақ құқықтарын дұрыс іске асыруын бағыттау, и соңғы қызметі талдау және диагностика. Бұл айқындау міндетіне болып жатады. Енді мынау кестеде көріп тұрсыңдар, сарапшылар кестесі. Бұл дәл осындай емес, осыған байланысты өздері осы жасауға болады. Ойының қысқаша мазмұны, адамгершілік қандай ететін жақтарын белгілеу, қандай қылықтарды ойында үйренді оқушылар, ат жөні, ұсынып отырған шешімі, қандай қорытынды болды. Сендер басқа кестеде жасауға болады. Өздерің ойының түріне байланысты. Ойын барысында кеңес беретін орын дайындауға болады. Кей жағдайларда ойынды тоқтатып, өз ойын қорғауға болады деп осындай элементтерді енгізуге болады. Осымен дәріс бітті. Рахмет. Көз алдыңызда қорытынды сұрақтарды өз бетімен тексеруге мүмкіншіліктерің бар. Сау болыңыздар.